Assalamu alaikum kadirli ağayın. Özlerinizden birge ğibrat bağdarlaması. Bala günümüzde uyalçak sabağasına kurgalat degen sözde jiye estiydimiz. Bırak bu sözdün astarında kemsitip jatpaytın. Uyalçak bolu, uyatlı bolu, tärbiyesi bar bala degen de bildiretin. Bugün de uyalçak degenin astarında anjık degen söz jatkanda estiledi. Uyalçak boludun özü uyat sıyaqtı. Burundar jigitterge kız minezi dep baga bergende astarında tärbiyeli, birewdin alajıbın attamaytın adal, үлкендерді сыйлайтын кіші пейіл деген сияқты анықтама жататын. Қазір қызымыз десең, мүлдем басқаша ойлап қалатын жағдайға жеттік. Ұялшақ сабағасынан қорғалады деген сөзді естігенде, ар жағында бір сөйлем жетпей тұрғандай көрінеді. Мүмкін ұялшақ сабағасынан қорғалады, ұятсыз ұялшақтың сабағасын қағып алады деген сияқты сөз керек пе? Сонымен бүгінгі айтар әңгімеміздің өзегі ар-ұят жайында болады. Қызара білу, ұяла білу адам бойындағы ең тамаша адамгершілік қасиет. Чарльз Дарвин. Сонымен ұялшақ шынымен де сыбағасынан құрғалама. Арабтарда егер Алла бір нәрсені нәсіп етсе, онда оны үлкен тастың астына бастырып тастаса да оған бұйырады деген мақал бар екен. Олай болса, Алла бұйырған нәсібін қалай ұялшақтығынан ала алмайды. Бұл жерде басқа бір дүние бар. Жаратушы пендесінің сұрағандарын үш жолмен береді. Біріншісі «я» деп сұрағанды береді, екінші «жоқ» деп жақсырағын береді, үшіншісі «күте тұр» деп одан да жақсын береді дейді Руми. Міне бұл жерде қалағанымды арсыздықпен ала қояйын деп алқынбаған пендесіне одан да жақсын беретін анық. Ұялшақ сыбағасына құрғалады деген сөзді бүгінгі жас ата-аналар мақалдап айтпаса да, ішкі дүниесі баласының ұялшақ болғанын қаламайды. Ұялшақтықты жасықтық деп санайды. Басқа баланың ойыншығын тартып алса, мерей өсіп, марқайып, балам немесе немерем өжет деп мақтанып отыратындар бар. Ал жалпы жастар тәрбиесі жайында сөз қозғалса, солардың барлығы бір ауыздан: «Қазіргі жастар тәрбиесіз үлкенді сыйламайды, сөзіңді жүре тыңдайды, ақылыңа күле қарайды, ұялуды білмейді» деп баға береді. Ал өз баласын ұялшақ болсаң, бәріне құрғаласың деп тәрбиелейді. Кешегі кеңес үкімет тұсында «наглость второе счастье» деген сөзді жиі естейтінбіз. Наглый дегенді қазақшаға бір сөзбен аударудың өзі мүмкін емес. Мен, бетпақ, ұятсыз, дөрекі, тағы басқа толып жатқан мінездемелердің жиынтығы. Мағынасы «берсең қолыңнан, бермесең жолыңнан» дегенге келеді. Сонда осыншама жаман әдепсіз әдеттердің жиынтығы қалай екінші бақыт болады? Өкінішке орай балаларына, немерелеріне осылай айтып тәрбиелеп жүрген ағайын әлі де арамызда бар. Баланың ұяты әкеге, қыз ұяты шешеге. Дала даналары. Ұшақ әріптен тұратын ұят сөзінің ұғымы өте ауқымды, мағынасы өте терең. Қазақта өлімнен ұят күшті деген даналық бар. Яғни ұят өлімнен де күшті болған. Абай 36-шы қара сөзінде «кірерге жер таба алмай, кісі бетіне қарай алмай, бір түрлі қысымға түсесің». Мұнда ұяты күшті адамдар ұйқыдан, тамақтан қалатұғын да бар. Хатта өзін өзі өлтіретін кісілер де болады дейді. Ұялғаннан жерге кіріп кете жаздадым, немесе ұялғаннан кіретін тесік таппадым деп айтып та естіп те жүрміз. Олай болса ұят дегеніміз адамның мінез құлқымен сыйыспайтын, жағымсыз істерден адам баласын аулақ ұстайтын, жақсылыққа итермелеп, жамандықтан жирендіретін бойымыздағы асыл бір қасиет. Егер осындай қасиет болмаса, ұятсыздық жеке басқа да, қоғамға да абырой әкелмейтіні белгілі. Абыройдан жұрдай болған фашизм идеологтарының бірі Геббельстің өзі алғашында «басыңды жоғалтудан қорықпа, бет бейнеңді жоғалтудан қорық» деп насихат айтыпты. Ұят деген адамның өз бойындағы адамшылығы. Иттігіңді ішінен өз мойныңа салып, сөгіс қылған қысымның аты. Ол уақытта тілге сөзде түспейді, көңілге ойда түспейді. Көзіңнің жасын, мұрныңның суын сүртіп алуға да қолың тимейді. Бір ит боласың. Көзің кісі бетіне қарамақ түгіл, еш нәрсені көрмейді. Абай, 36-шы сөз. Біз білетін ұяттың екі түрі бар. Біріншісі туа біткен ұят, оны Алла Тағаланың өзі береді. Екіншісі жақсы мен жаманды ажырата біліп, бірінен жиреніп, екіншісін бойына сіңіру арқылы қалыптасады. Олай болса, ұят біздің адамгершілік мұраттарымызды анықтайтын таразы, өміріміздің мазмұны. Құдайға сену арқылы жүрекке ұялайтын асыл сезім. Адамнан ұялмаған кісі Алладан да ұялмайды дейді пайғамбарымыз Мұхаммед саллаллаху алейхи уассалам. Өйткені ұяттың негізінде иман жатыр. Мынау ұятсыз екен деп айтсақ, астарында имансыз деген ұғым тұрады. Ұялу сезімі жаратушының пенділеріне нығмет етіп берген мінездерінің ең көркемі. Үлкенді кішілі күнә мен қылмыс жасаудан,
армандағанымды алқынбай ала қояйын деген арсыздықтан, опасыздықтан, басқа да толып жатқан жамандықтардан сақтайды. Өйткені ұят пен иман үнемі қатар жүреді. Ұяттың иман қабыдер. Иманда да ұят бар. Көпшілікке жақын жан, басына жаққан шырақ бар. Фәни түгіл бақида, міне тұғын пырақ бар. Ешкімнің хақын жемеңдер, артында оның сұрақ бар. Қабілиса жырау. Кімдегім ұятты киім етіп кейсе, онда оның айып кемшіліктерін өзгелер көрмейді. Омар Ибн Бахар. Сонымен ұят деген не дегенге аздап түсініктеме бердік. Түсінікті. Бірақ біз дәл осылай түсінеміз бе? Өкінішке орай ұятсыздықты ашықтық деп түсінетін болдық. Ашық болу заман талабы деп ойлаймыз. Тымырайып, ішімдегін тауып алыңдар деп отырғаннан ашық жарқын әңгімелесіп отырған әрине жақсы. Дегенмен де біздің айтып отырғанымыз әсіре ашықтық. Данышпан абай ұяты жоқ бетке талмайтын жақ береді дейді. Көпіріп сөйлеу ұятсыздықтың бір белгісі. Ежелгі заманда бабаларымыз көп сөйлеуді ұнатпапты. Аз сөйлеп семізшық деген қағиданы ұстаныпты. Бүгінде сөзім мен ісім бір жерден шықпай қалса ұят болады ау дегенді көрерміз деген сөзбен ауыстырып алдық. Бетің бар, жүзің бар демей, үлкен күші демей, түйенің артынан дүңк түскендей дүңк еткізетіндерді орыс мінезі деп қолпаштап қоямыз. Өзіңдікін қор, өзгенікін зор санау құлдық психология екеніне мән бермейміз. Бас кеспек болса да тіл кеспек жоқ деп ханның алдында да қасқайып тұрып тік сөйлеген азаматтар бізде де жетерлік. Оларға текті бидің баласындай тік сөйлейді деп баға берген. Текті дегеннен кейін ар ұяттан аттап кетпейтіні белгілі. Ал орыс мінезінің астарында сол ұлтқа тән, сол ұлттың ұстанған дініне, діліне, дүниетанымына тән дүниелер жатқаны анық. Дүниетаным өзгерсе, таныммен қоса сенім де, сенімге орай дәстүр де, дәстүрге сай тәрбие де өзгереді. Барлық мақсат мұрат жат арнаға түседі. Адам ұят, ар, мейірім, әділдік, алдамау деген қасиеттерінен айырыла бастағалы екінші ғасыр. Оның орнына жауыздық, ашқарақтық, озбырлық, опасыздық, кісі өлтіру сияқты көне қалыптағы тағылық жаңа өнерлі түрін тауып өрліп барады. Ғабит Мүсірепов. Өкінішке орай қазіргі күні ұялу керек болған нәрселерден ұялмай, керісінше ұялмау керек нәрселерден ұялатын сияқтымыз. Тіпті ұялудан ұялатын жаңа ұрпақ өсіп келе ме деп ойланып қаласың. Болмашы дүние үшін ар-ұятын саудалап, ұлттық намысын таптап, істеген азғындығын дұрыс деп есептейтіндерді көріп те естіп те жүрсіздер. Ұяттың азаюынан жамандық жасау, салақ болу, ақымақтыққа ұрыну, өтірік айту сияқты жаман әдеттер етек алып, көптеген ізгі ұғымдардың мәні жоғалды. Кейбірін мүлдем ұмыттық. Бұрынғы ұят емес пе дегендер мен бүгінгі ұят емес пе дегеннің айырмашылығынан бірнеше мысал келтіре кетейік. Бұрындары ана тіліңді білмеу, үлкен тұрып кіші сөйлеу, әйел баласына қол көтеру, былапыт сөйлеу, әуретті жер жабылмай қалу, ата-анаңа сөз келтіру, ата-анаңды қарттар үйіне өткізу сияқтылар ұят емес пе болатын. Бүгінде орыс тілін білмесең, соңғы шыққан қалта телефоның, көлігің болмаса, бәрі қысқа киініп жартылай жалаңаш жүргенде қымтанып киінгенің, бір тойға киген көйлекті екінші тойға киіп бару сияқтылар ұят емес пе болады. Осындай мысалдарды көптеп келтіруге болады. Қараңыз, құндылықтар қаншалықты өзгерген. Рухани құндылықтар ұмытылып, материалдық құндылықтар алдыңғы орынға шыққан. Мен ұят деген сөзді өте жоғары бағалаймын. Мен ұят дегенді ұлы күш деп ойлаймын. Адамшылықтың, адалдықтың, уәдешіліктің, тұрақтылықтың, тазалықтың түп қазығы ұят деп білемін. Ұяты жоқтан үміт күтпеймін. Ұры-қары, қарақшы, қаныпезерлер ұяты жоқтан шығады. Ұят ең қымбат қасиет. Ұяттыда иман бар. Әзілхан Нұршайықов. Әзілхан ағамыз өзінің неден ұялатынын нақтылап жазыпты. Бірнешеуін оқып көрейік. Мен өтірік айтудан ұяламын. Айтқан уәдемді орындамауға ұяламын. Орынсыз жерден суырылып артық сөйлеуге ұяламын. Өз кітабымды және өзімді мақтауға ұяламын. Кейбір қазақтың ана тілін қастерлемейтін ұяламын. Біреудің әйеліне құмарлана қараудан ұяламын. Біреудің сырын сыртқа шашудан ұяламын. Досыма да қасыма да ауыр сөз айтудан ұяламын. Әлдекімдерге жағымпаздық жасауға ұяламын. Жұмыссыз 5 минут бос отыруға ұяламын. Қолымнан келген жақсылықты жасамай қалуға ұяламын. Біреуден бір нәрсені тегін алуға ұяламын. Сөйлеп тұрған кісінің сөзін бөлуге ұяламын. Біреуге қол созып бір нәрсе сұрауға ұяламын. Ешкімнен ештеме дәметпеймін депті.
Енді осылардың бірнешеуіне тоқтала кетейік. Уәдені орындамаудан ұялу ең бірінші уәде берген адамнан емес, Алладан ұялу. Өйткені сіз уәде бергенде кепілдікке Алла жүреді. Бұл дүниеде уәдеден тайқып құтылып кеттім деп ойламаңыз. Жаратушының кепілдігі пәни мен бақиға бірдей жүретін кепілдік. Уәде ант деген Құранда жазылғандай бір Алланың өзі рәсімге жүретін рәсім. Ант ардың шекарасы. Сертті орындаңдар. Сөзсіз қияметте серттің де сұрауы бар. İsra Suresi 34. аят. Әзілхан ағамыз келесі бір айтқаны, біреудің сырын сыртқа шашудан ұяламын дейді. Бабаларымыз ақмақтың жүрегі аузында, ақылдының тілі жүрегінде деген. Яғни ақмақ сыр сақтай алмайды, ақылды сырды жарияламайды. Сыр сақтау біріншіден ақылдылықты білдірсе, екіншіден сыр біреудің саған берген аманаты. Аманатқа қиянат жасауға болмайды. Және сыр шашу өсек айту деген сөз. Пайғамбарымыз саллаллаху алейхи вассалам өсекші жұмаққа жуй алмас, және сендердің араларыңдағы ең жаман адам сөз таситындар депті. Ұят жаман ойдың жүгені. Жүсіп Баласағұн. Шерхан ағамыздың айтуға ұят, айтпасаң қиянат деген сөзі бар. Әңгімеміз ұят төңірегінде болған соң айтуымыз керек болып тұр. Бұрындары қысқа етек көйлек киген қыз баласын көрсе, апаларымыз бетін шымшып, қарағым мынауың ұят емес пе? Тарты деп киіп алған не, мата жетпей қалды ма деп сөгіп ұрсатын. Естеріңізде болар. Тіпті мектепке ата-анасын шақыртып, өзін жиналысқа салып, ескерту беріп, ұялтып жататын. Қызға 40 үйден тыйым деген дала педагогикасын, ұлттық тәрбиенің шет жағасын біз көрдік. Тәйтікке тәйт деп айтып отыратын қариялардың да соңғысын біз көрген болуымыз керек. Ал бүгінгі жағдай қалай? Жартылай жалаңаш жүру мәдениеттілік, заманауилық болып саналатын болды. Қыз туралы әңгіме айтылса, қыздығым айттырмайды, қыздығым қымызды кім ішпейді деп қопаңдап қалатын халықпыз. Дегенмен ата-бабаларымыз қыз баланың тәрбиесіне айрықша көңіл бөліп, өзіндік менталитетін сақтап, дәстүрге айландырып, қыз үйге құт, қыз ауыл ажары, қыз ердің атын шығарады, қыз даудың алдын бөгейді деп әлеуметтік мәселелермен де ұштастырып отырған. Дала қызының назданған еркелігінде мұң да бар, жігер де бар, жалынышы мен жалыны да бар. Жан тазалығы, саудаға салмас ар ұят тазалығы да бар. Сондай қолтума өнерінен кіршіксіз ләззат ала аласың. Ғабит Мүсірепов. Есте жоқ ескі заманда қалыптасқан тәрбиеміз ислам дінімен үндесіп, қамшының өрімдей өріліп кеткен. Міне осы шариғат заңдарынан алысқа кете қоймайтын ата-бабаларымыздың игі дәстүрлеріне кейінгі кезде сызат түсе бастағандай. Қызға 40 үйден тыйым деп ауыл болып, көңіл бөлетін дала педагогикасы бүгін естісең ертегідей, айтсаң аңыздай. Оның орнына сирағының ұзындығы мен кеудесінің көлемін сынап бәйге беретін болдық. Көктем шыға көйлектері қысқарып кеткендерді көргенде Жұматай Жақыпбаевтың «Көйлегің сенің шешілмеген жұмбағым» деген өлең жолдары еске түседі. Бүгінде ол жұмбақ жартылай шешілген. Киімін шешкен әйел ұятын да бірге шешеді. Геродот. Қазақ қыздарының барлық осындай деген ойдан аулақпыз. Тәрбиелі, әдепті. Бабаларымыз айтқандай, үйге құт, ердің даңқын аспандататын, даудың алдын бөгейтін, ауылдың ажары болып жүрген қыздарымыз баршылық. Бірақ көйлегі қысқа қыздар көпшіліктің назарына біріншілік еді. Көйлегі қысқа қыздың балалық шағы да қысқа болатын тастанды балалардың көбейіп бара жатқанынан байқап жүрміз. Құран Кәрімнің Ағзаб сүресінде ұятты жерлерін қорғаушы ерлер және әйелдерге Алла Тағаланың жарылқауы және ірі сыйлығы бар дейілген. Зөлмесін білген ез түзу сөзге сенемі деп абай айтқандай, ұятты жерді жауып жүру екі дүниеде пайдалы екендігін айтылса да, түзу сөзге сенбейтіндер ақымаққа ақыл айтсаң өзіңе көңіл айтатынын керін келтіруде. Қазақтар бұрын анандай болған, нандай болған деп пікір таластыратындар да жетерлік. Бір ғана мысал келтірейік. Судыраған биқасаптан әдемі жеңіл шапан киген, басында жап жаңа қара кәмшат бөрік, мойнында әсемдеп кең ораған құбыла түсті торғын шәлі, құлағында үлкен алтын сырғасы ырғалып келе жатқан тоғжан мынау ат үстінде, мынандай топ қыздың ортасында, дәл көп жұлдыз арасындағы шолпандай. Мұхтар Әуезов. Абай жолы. Мұхтар Әуезов тоғжанның киімін осылай суреттейді. Санын жалтыратпай-ақ, төсін салбыратпай-ақ, көп қыздың ішінде шолпан жұлдыздай болып келеді. Халқымыздың осындай бай мұрасы тақиясына тар келіп, өзіндікін қор, өзгенікін зор тұтып жүрген қыз келіншектерді көргенде көңілің құлазиды. Ғабит Мүсірепов
Зесин тым ашып койган кыздын өзү көрүнбөй калат деп айтыпты. Айыл көркү көрсөтүп жүрөтүн жалаңаш денеси эмес, татты кылыгы экендиги жайында төсөп баласагын жибек мінез кыз келинчек шырыны биле билсең айыл көркү кылыгы дейди. Бурунгу кездери жар таңдоодо үлкөндөр жаш жигиттерге мамык болмой бөксө мыхын билеги мамык болсун жүрөгүмө мінез деп тилек айткан. Неге биз кыз тарбиясына көп көңүл бөлүмүз керек? Өткөнү уяты бар, ары жан таза айыл улут тазалыгынын кепили. Анасы азбаган элдин кызы да тозбайды. Kazak tilinde taz adam degen söz üstü basının tazalığı men birge ar uyatının tazalığında körsetip turat. Gabit Müsrepov. Din ğalımı İbn Hajar Al-Asqalidin bizge jetken bir naqıl sözünde 4 nerse jaqsa, alayda odan jaqsa 4 nerse bar. Er kişinin boyunda uyat bolu jaqsa, al uyat ayelde bolu odan da jaqsa. Er adamnın ädil bolu jaqsa, al ädildik başlarda bolu odan da jaqsa. Qart qaryanın tövbe etkeni jaqsa, Al jastar tövbe etse, odan da jaqsa. Baylardın jomart bolu jaqsa, jomartı kedeydin boyundan tabuluğu odan da jaqsa deydi. Osu törtöydün basında er adamın boyunda uyat bolganı jaqsa, al uyat ayelde bolu odan da jaqsa dep, uyat meselesine, äsiresi onun ayelderde boluğuna qatty nazar audarıp tur. Uyat kımbat, ar kımbat, janın süygen jar kımbat. Qazibek Bey. Toy tomalaqtardagı änki öz altına Кешке ауыл сыртында алтыбақан тепкен қыз бозбаланың бір-біріне деген сезімін жеткізуі, ұзатылып бара жатқан қыздың сыңсуы, дүниеден өткен жарын жоқтаған жесірдің жоқтауы, үй сыртында жар салған жарапазаншы, таңды таңғорған жыршылар осының бәрінде өрелі елдің ұшан теңіз өнерімен бірге өнегесі тәлім-тәрбиесі жатыр. Тойбазар деген халық әнінің бір шумағы осының бір дәлелі. Су ағады арықтан, қыз қарайды жабықтан, сүйер едім Барсам қой семіз өтіп кетті ау біздерден қайран жастық 18 Сүйредім бетіңнен ұяламын халықтан дейді. Қазірше, қазір еркек пен еркек беттерін сүйіп амандасатын болды. Қоғамдық орындарда сүйісуге байқау жариялап, сүйістен сайыс өткізіп жүргендер де бар. Осындайды ұйымдастырып отырғандар ұлттық мәдениеттен ұяттан жұрда екендігі белгілі. Өкініштісі кімге қандай өнеге көрсетіп жатырмыз. Мысалы, кейбір мемлекеттерде қоғамдық ортада құшақтасып сүйісуге тыйым салынған заңдар бар. Италияның Эболи деген қаласында көшеде немесе көліктің ішінде сүйіскендерге 500 евро айыппұл салынады. Египет заңдылығына сәйкес қоғамдық орында сүйіскен үшін екі адамды да 2 жылға бас бостандығынан айыру көзделген. Францияда теміржол вокзалдарында, Англияда метроларда, Швецияда қоғамдық орталарда адамдардың сүйісуіне тыйым салынған. Осы күнде менің көрген кісілерім ұялмақ түгіл, қызармайды. Ол істен мен ұятты болдым дедім ғой. Енді нең бар дейді. Я болмаса, жа-жа, оған мен ақ ұятты болай. Сен өзіңді сүйтіп бедің дейді. Немесе, пәленшеде, түгеншеде тірі жүр ғой. Пәлен қылған, түген қылған. Мінекей оның қасында несі сөз? Пәлендей, түгендей мәнісі бар емес пе? Деп ұялтамын десең, жапа-жай отырып дауын сабап отырады. Осыны ұялған кісі дейміз бе, ұялмаған кісі дейміз бе? Ұялған десек, хадис анау, жақсылардан қалған сөз анау. Осындай адамның иманы бар дейміз бе, жоқ дейміз бе? Абай, 36-шы сөз. Алажып таттамайтын адалдыққа, ар мен ұятты серік ететін имандылыққа, азаматтылыққа баулыған қазақ халқы үшін ұят иманның жартысы. Өмірдегі барша іс-әрекеттердің билік, білім, тәрбие, саясат ар ұяттан айналып өтпейді. Айналып өткендер де беттің арын белге буып, құрығын қол жеткен жерге дейін сілтеп, қарпып қалатындар да аз күндік дәулеттің бір сәттік дәуренің буына пісіп, кекейіп сөйлеп, кекіріп жеп, кедіреңдеп жүретіндер де бәрібір сол ұяттың ауылына қайта оралады. Аспандағы құсты да жердегі жем ұятқа қалдырады деген, түптің түбінде ұятқа қалады. Ашумен басталған барлық нәрсе де ұятпен аяқталады. Қымбат тастармен көмкерілген, алтынмен апталып, күміспен қапталған айнаны көрген боларсыз. Байқасаңыз, қымбат әшекейлердің барлығы айнаның сыртқы бетіне жапсырылады. Өйткен айнаның өзіне олардың еш қажеті жоқ. Ұяты жоқ адамдар айнаның сыртқы беті сияқты. Өз ұятсыздықтарын басқа бір дүниемен жасырғысы келеді. Ал ұяты бар адамға ол қажет емес. Сұлу жандар айнаның қымбат тастармен көмкерілген сыртқы бетін емес, айнадан өздерін көргісі келеді. Ал ұяты бар адам қашан да әдемі. Ұялу жақсы сезім, ең жақсысы өзіңнен өзің ұялу депті.
орыс жазушысы Лев Толстой. Аман сау болыңыздар.